Алыс ауылдардағы жол қатынасы, жастар проблемалары мен жергілікті мәслихат жұмысын жандандыру. Мұның барлығы бүгінде халықтық сипат алып келе жатқан Нұр Отан партиясының ұстанып отырған басты бағыттары. Партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек Атырау облысындағы Мақат, Жылыой аудандары тұрғындармен кездесуде осындай өзекті проблемаларға тоқталды. Мақат ауданына қарасты Дастур кенті Шойын жолының екі қапталында орналасқан. Әкімдіктен бастап мектеп балабақша кенттің теріскейінде, ал оңтүстігінде 200-ден астам отбасы бар ынтымақ ауылы қоныстанған. Темір жолдан өтіп жүрген тұрғындар үшін өзекті мәселеге айналып отыр. Олар өздері мазалаған түйткілді Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбекке жеткізді. Сіз көпірді қолдайсыз ғой? Қолдаймыз. Көпір керек, иә? Екінші өзіңіз бітіп, жалпы тұрғын ретінде бұрыннан мына жерде тұрасыз ғой. Жол мәселесі ең бастысы деп жатырсыз ғой. Вот жол мәселесін қарастырып, біз айттық қой, әрбір ауылда ең кемде 3 нақты мәселені қойып, бәріне ақшаны шашпай, нақты бір мәселелерді шешу керек. Аудандағы іргелі мекеме Дастормайгаз өндіру басқармасы. Онда ұйымдастырылған кездесуде мұнайшы әйелдер мен жастарды жергілікті мәслихат және мемлекеттік қызметке тарту жөнінде бастама көтерілді. Әрбір мәслихатта 30% әйел азаматтар болу керек. Әрбір мәслихатта ең кемде 20% жастар болу керек. Біз ел басының қолдайтын, тірек болатын азаматтарымыз. Аумағында теңіз сынды кен алаңы орналасқан Жылыой ауданындағы проблема жастарды мұнайшы мамандығына баулу. Айтқандай, теңіздегі мұнайшылардың 84% отандық мамандар. Алайда олардың көпшілігі зейнеткерлік жасқа жетіп қалған. Бауыржан Байбекпен болған кездесуде осы проблема да көтерілді. Осы олқылықтың орнын алып, осы ауданымыздағы жұмыссыз жүрген 18 бенен 29 жас аралығындағы жастарды сол теңіз кенішінде жұмысқа қамтыса, және де сол жердегі шетелдік мекемелер тәжірибе алмасу ретінде осы ауданымыздың жастарын шетелге оқыту жөнінде үлкен бір мүмкіндік туса. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек бұл мәселеде назардан тыс қалмайтынын айтты. Партия басшысының Атырау облысына сапары әрі қарай жалғасады. Жастармен және бюджеттік мекеме қызметкерімен кездеседі деп күтілуде. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахматуллин, Хабар 24, Атырау.